Құрметті қонақтар, менің есімім Әмірбекова Жазира. Мен сіздерді Ұлттық музейдің залдарымен таныстыратын боламын. Қазақстан Республикасының Ұлттық музейінің жалпы көлемі 74 000 шаршы метр аумақты алып жатыр. 7 қабаттан 14 залдан тұрады. Қазақстанның тас дәуірінен бастап тарихынан және де заманауи өнер залдарымен жалғасқан залдарынан тұрады. Ұлттық музейге кірген бөлік атриумда тұрмыз. Кірген бөліктен жоғарға назар салсаңыздар, көк түстің аясында алтын қыран құс және де алтын күн көрсетілген. Бұл туымыздың үлкейтілген түрдегі символы. Сол жақтарыңызда Қазақстан картасы іспеттес экран көрсетілген. Экранда спорт саласындағы, мәдениет саласындағы жеткен жетістіктері видео түрінде көрсетілетін болады. Балалар, ежелгі және орта ғасырлар тарихы залына қош келдіңіздер. Бұл залда біз сіздермен тас дәуірінен бастап, орта ғасырларға дейінгі Қазақстан тарихымен таныс боламыз. Залымызға алдарыңызға көрсетіліп тұрған үңгір. Үңгір алғашқы адамдардың баспаналары болды. Себебі ежелгі адамдарда қазіргі секілді баспаналар болған жоқ, сондықтан да адамдар үңгірлерді мекен еткен болатын. Олардың үңгірлерде мекен еткендігінің дәлелі өздерінен кейінгі қалған еңбек құралдары және де петроглифтер. Бұл адамдардың осындай үңгірлерде мекен еткендігінің дәлелі бола алады. Балалар, біз жаңа сіздермен алғашқы адамдардың үңгірлерде баспаналар етіп қолданғандығымен таныстық. Енді мыстас дәуірінде адамдар алдымыздағы секілді баспаналарды мекен еткендігін көреміз. Бұл баспаналар ірге тас қаланады және де жоғарғы жағы ағаштарды кіріктіру әдісімен жасалады. Ешбір шегенің көмегінсіз киіз үйлердің алғашқы нұсқасы деуімізге болады. Екі бөліктен тұрады. Бірінші бөлігі тұрмыстық қоныс ретінде қолданылса, екінші бөлігі шаруашылық қоныс ретінде қолданылады. Балалар, енді біз сіздермен орта ғасырлар тарихымен таныс боламыз. Орта ғасырларда Қазақстан территориясында ұлы керуен жолы өткен болатын. Ұлы жібек жолымен байланысты Қазақ жерінде сауда, экономикалық байланыстар дамый түсті. Біз сіздермен қазір орта ғасырлық Түркістан қаласында орналасқан базардың реконструкциясында тұрмыз. Бұл жерден біз сіздерменен дәнді дақылдар, дәндеуіштер, көкеніс өнімдерін сататын бөліктерменен тері өнімдерін сататын бөліктерді көре аласты. Ал жоғарға назар салсаңыздар, орта ғасырлық Түркістан қаласында орналасқан Қожа Ахмет Яссауи кесенесін көре аласыздар. Құрметті балалар, алтын залына қош келдіңіздер. Жалпы аумағы 2000 шаршы метрден тұратын екі залдан тұрады. Алтын залына кірген бөлікте Раушан гүлдер самалы атты диорама көрсетілген. Диорамада диодты шамдар залымыздың қабырғасы мен төбесінің барлығын безендіріп тұр. Нұрғиса Тілендеевтің «Ата толғауы» атты күйінің сүйемелдеуімен түстер өзгеріп отырады. Бұл түстердің барлығының өзгеруі алтынды балқытқан кездегі түстерге өзгеруі. Алтын әртүрлі түстен барып, соңында сары түске енеді. Біздің жыл санауымызға дейінгі екінші мыңжылдықтың өзінде адамдар кені кере бастады. Алдымызда көрсетіліп тұрған алғашқы адамдардың қалай алтынды өндіргендері. Ерте темір дәуірінің өзінде адамдар табиғатта алтындарды игерді. Табиғатта алтын бір сызық бойында орналасады. Осы бір сызық бойындағы алтындарды қарапайым тас құралдардың көмегімен қазып алатын болды. Қазып алу барысында алтын тек алтын күйінде ғана кездеспейді, басқа да минералды заттармен, металдармен бірге кездеседі. Олардың ішінен алтындарды бөліп алудың сол кезеңгі технологиясы ол жүннен жасалынған қапшықтар болды. Қапшықтарға барлық қазып алынған тастарды алып келіп салады, одан соң оларды шеберханаға келіп аударған кезінде жүннің бойында алтыны бар тастар қалады, ал алтыны жоқ тастар жерге түсетін болған. Осылай алғашқы адамдар ешбір техниканың көмегінсіз алтындарды игеріп отырды. Балалар, енді біз сіздермен залымыздың орта тұсында орналасқан алтын адаммен таныс боламыз. Алтын адам 1969-70 жылдары Кемел Акышевтің зерттеуінің нәтижесінде табылған болатын. Қазақстан территориясында табылған алғашқы алтын адам. Алтын адамның өзімен бірге киімінен 4000-нан астам, бас киімінен 150-ге жуық алтын әшекей табылған. Бас киімінің өзі 65-70 сантиметр болып келетін конус іспеттес бас киім. Бас киіміне назар салып қарайтын болсаңыздар,
бас киіміндегі әшекейлердің өзі үш бөлікке бөлініп орналасқан. Жер асты, жер беті, көк деген бөліктерге бөлінеді. Жер асты деп аталынған бөлігінде жер астын мекен ететін жануарлар бейнесі көрсетілген. Жер беті деп аталынған бөлікте жер бетіндегі жолбарыстардың бейнесіндегі әшекейлер көрсетілсе, көк деп аталынған бөлігінде таудың шар басын мекен ететін жануарлар бейнесі менен құстардың бейнесі көрсетілген. Ал орта тұсында қанатты пырақ жылқылар көрсетілген. Және де бас киімнің ең жоғарғы ұшында арқар бейнесі көрсетілген. Алтын адамның үстіндегі киімінің барлығы да жерлеу рәсіміне арнайы тігілген киім. Жас шамасы 17-25 жас шамасындағы сол кезеңдегі көсем немесе көсемнің ұлы. Алтын адамның жанынан өзімен бірге ерекше тағы бір экспонат табылды. Ол алдымызда көрсетіліп тұрған күміс тостағанша. Тостағаншада алғашқы жазбалар көрсетілген. Балалар, енді біз сіздермен Берел қорымымен таныс боламыз. Берел қорымы 1997-99 жылдар аралығында Зейнолла Самашевтың зерттеуі нәтижесінде табылған болатын. Шығыс Қазақстан облысы Қатонқарағай жерінде орналасқан. Қорымда ағаш табыттың ішінде ер адам және әйел адам, олармен бірлікте 13 жирен жылқы табылды. Жирен жылқылардың барлығы ерттелген. Ер тоқым бөліктері ағаштан жасалып, жұқа алтын фольгалармен қапталған. Ер тоқым бөліктерінде сол кезеңдегі мекен еткен жануарлардың, құстардың бейнесіндегі әшекейлер және де жануар мен құстың бірігуі нәтижесіндегі грифон бейнелері көрсетілген. Балалар, біз сіздермен бірінші қабатта Берел қорымымен танысқан болатынбыз. Берел қорымына ағаш табыттың ішінде ер адам және әйел адам, олармен бірлікте 13 жирен жылқы табылды дедік. Табылған 13 жирен жылқының еті, сүйегі еш бұзылмастан 1500 жылдан кейін жер бетіне шығарылған. Алдымызда көрсетіліп тұрған сол жылқылардың түп нұсқа сүйектері. Берел қорымындағы жылқылар ат әбзелдермен бірге жерленген. Ер тоқым бөліктері ағаштан жасалып, жұқа алтын фольгалармен қапталған. Және де жылқылардың беттеріне теріден маска кигізіліп, масканың жоғарғы жағына таутеке мүйізі тектес мүйіз қойылған. Бұлардың барлығы да сол кезеңдегі адамдардың наным сенімдері. Балалар, алтын залының екінші залына қош келдіңіздер. Қазақстан территориясынан 5-6 адам табылған болатын. Оның алғашқысымен біз сіздермен бірінші қабатта таныс болдық. Ал енді алдарыңызға көрсетіліп тұрған Қарағанды облысы Қарқаралы ауданынан табылған талды екі қорымындағы алтын адамның реконструкциясы. Және Бәйгетөбе Шілікті қорымындағы алтын адамның реконструкциясы. Үржар ханшайымы және де Тақсай ханшайымының реконструкциялары көрсетілген. Сонымен қатар Атырау облысы Құлсары кенті Шылыой ауданындағы Аралтөбеден табылған алтын адамның реконструкциялары көрсетіліп тұр. Балалар, Қазақтың дәстүрлі мәдениеті залына қош келдіңіздер. Бұл залда біз сіздермен қазақ халқының күнделікті қолданысындағы заттармен таныс боламыз. Бұл заттардың барлығы киіз үйдің ішінде тұратын заттар жекелеген түрде қойылып тұр. Келі-кел сап, күбі, сандық, төсек аяқ және де кілемдер менен текеметтер. Балалар, алдарыңызға қазақ халқының ұлттық киімдері ұсынылған. Егде жастағы ер адамның киімі, егде жастағы әйел адамның киімі. Алдарыңызға қазақ халқының зергерлік әшекей бұйымдары ұсынылған. Әшекей бұйымдар өңіршиек, қапсырма, белбеу, білезік, сақинаның түрлері қойылып тұр. Этнография залына қош келдіңіздер. Этнография залы қазақ халқының тұрмыс тіршілігімен және мәдениетімен таныстырады. Барша түркі халықтарының баспанасы киіз үй қойылған. Киіз үйдің ағаш бөліктері керегеден, уықтан, шаңырақтан және ағаш есігі сықырлауықтан тұрады. Қазақ халқында киіз үйге кірудің үлгісі оң аяқпен басымызды иіп кіреміз. Киіз үйге кірген бөлік оң жағы әйелдер бөлігі, сол жағы ерлер бөлігі болды және төр болып бөлінеді.
киіз үй ішіндегі ең құрметті орын төр. Төр үйдегі ең қастерлі орын, есікке қарама-қарсы орналасқан. Төрдің оң жағы киіз үйдің ерлерге арналған бөлігі. Бұл бөлікте ер тұрман, мылтық, аң аулау құралдары, түрлі тұмарлар қойылған. Төрдің сол жағы әйел адамдарға арналған бөлігі. Бұл бөлікте ас үйге, шаруашылыққа қажетті жабдықтар. Және де қазақтың киіз үйі ЮНЕСКО-ның материалдық емес құндылықтар тізіміне енген. Қазақтың киіз үйі қатырманнан, қазақ күресі, және де қазақтың домбырасы. Айтыс өнері қырғыз қазаққа тән екендігін мойындаған ЮНЕСКО-ның сертификаттары көрсетіліп тұр. Балалар, біз сіздермен қазақтардың баспанасы киіз үймен таныстық. Енді қазақты ұлттық киімдермен танысып өтейік. Қалыңдықтың басына киетін бас киімін сәукеле деп айтамыз. Сәукеленің құны қазақта өте қымбат бұл. Және де ол алтынмен апталып, күміспен күптеліп жасалатын болған. Сәукелені ұрпақтан ұрпаққа мұраға қалдыратын болған. Алдымыздағы сәукеле 200 жылдық тарихы бар. Түп нұсқа сәукеле Батыс Қазақстан жерінен ұлттық музейге сыйға тартылған. Балалар, Тәуелсіз Қазақстан залына қош келдіңіздер. Тәуелсіз Қазақстан залы Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алған кезеңнен бастап бүгінге дейінгі жеткен жетістіктерін көрсетеді. Алғашқы витринамыз Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздеріне арналады. Әрбір тәуелсіз мемлекеттік рәміздері ту, ел таңба, әнұраны және де мемлекеттік шекарасы болады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы көрсетілген. Мемлекеттік ту көк түс. Орта тұсында шұғылалы алтын күн және көкке қанаттарын жайған алтын түстес қыран құс берілген. Және де қазақтың ойы өрнегі көрсетілген. Қазақстан Республикасының конституциясы. Алғаш конституция 1993 жылы қабылданған болатын. Оған өзгертулер мен түзетулер 1995 жылы енгізілді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік ел таңбасы шеңбер түрінде берілген, және де орта тұсында шаңырақ. Шаңырақтан уықтар шашылған. Шаңырақтың төменгі жағында Қазақстан жазуы, және де жоғарғы жағында 5 жұлдыз көрсетілген. 5 жұлдыз әлемнің 5 бұрышынан келген халықтарға құшағымыз ашық деген бейнеде. Және де Қазақстан Республикасының әнұраны. Қазақстан Республикасының әнұранының авторлары сөзін жазғандар Жұмекен Нәжмеденов, Нұрсұлтан Назарбаев, әнін жазған Шәмші Қалдаяқов. Балалар, Тәуелсіз Қазақстан залы заманауи технологиялармен жабдықталған. Залымызда видеоматериалдар, электронды кітаптар, және де Астана қаласына 3D тур жасауымызға арналған экрандар орналасқан. Жол сілтемеде Астана қаласындағы қонақжай 20 орын көрсетілген. Фото бейнелерін ғана емес, олардың ішіне кіріп саяхат жасай аламыз. Астана опера балет театры. 2013 жылы салынған Астана опера балет театры. Театрдың кірген бөлігі, бұл жерде біз 360 градусқа айналдырып көре аламыз. Алдарыңызға көрсетіліп тұрған Бақытжан Құлжабаевтың жаңа дәуірдегі Қазақстан атты мүсіндер композициясы. Композиция 4 бөліктен тұрады. Бірінші бөлігі Қазақстанда өмір сүріп жатқан дін өкілдеріне арналған. Ал екінші бөлігіміз Қазақстандағы ұлттар мен ұлыс өкілдері. Алдарыңызға көрсетіліп тұрған композицияда қазақ азаматы шаңырақты көтеруде, өзге ұлт өкілдері шаңыраққа уықтарын шаншуда. Жастар және білім бөлігі. Және де Қазақстанның әлемдік қауымдастықтағы орны. Қазақстан Республикасының төл теңге туралы заң 1993 жылы қабылданған болатын. Алдарыңызға көрсетіліп тұрған алғашқы ақшалар, тыйындар және мерейтойлық тыйындар көрсетілген. Және де Қазақстан Республикасындағы наградалар, құрмет, даңқ ордендері, алтын қыран ордендері көрсетілген.
Еліміздің өркендеуімен өсуіне, тарихы мен мәдениетіне сүбелі үлес қосқан тұлғалар туралы даңқ кітабына жазылған. Залымыз Қазақстан ғарышкерлеріне арналады. Залдан сіздер, қазақстандық ғарышкерлер Талғат Мұсабаев, Тоқтар Әубәкіров, Айдын Айымбетовтің өмір жолдарымен таныса аласыз. Және де Қазақстан ғарыш агенттігінің жеткен жетістігі Кассат 2 ғарыштық серігінің кішірейтілген нұсқасы, және де Кассат 2 ғарыштық серігін ғарышқа жеткізген Протон М ракетасының кішірейтілген нұсқасымен таныс боласыздар. Балалар, Нұрсұлтан залына қош келдіңіздер. Нұрсұлтан залы Нұрсұлтан қаласының қалыптасу кезеңінен бастап, бүгінге дейінгі жеткен жетістіктерін көрсетеді. Нұрсұлтан қаласы бірден пайда болған жоқ. Орта ғасырлардың өзінде Нұрсұлтан қаласының орнында Бозоқ қалашығы болды. Бозоқ қалашығы алдарымызға диорама түрінде көрсетіліп тұр. Алғашында Ақмола, Целиноград, Астана 2019 жылдан бастап Нұрсұлтан деген атауға ие болды. Нұрсұлтан залда заманауи технологиялармен жабдықталған. Залда 16 киоск орналасқан. Киосклардан Нұрсұлтан қаласының тарихымен таныс бола аласыздар. Және де Нұрсұлтан қаласының макеті көрсетіледі. Макетте Нұрсұлтан қаласының сол жағалауы көрсетіліп тұр.